Өмірден бас кешіп, биіктен секіріп кеткен тараздық бойжеткеннің жағдайы ауыр. Жансақтау бөлімде жатқан науқасқа бірнеше ота жасау керек, дейді дәрігерлер. Шоктан шығарылып жатыр. Бірақ әлде де ауыр жарақаттары, бас ми жарақаты, жақ сүйектері сынған, кеуде жарақаты, жамбас сүйектері қатты сынған. Осындай жарақаттармен науқас жатыр. Алдағы таңда бұл кісіге ертең ота жасалынады. 19 жастағы студент өте ауыр халде жеткізілген. Тыныс алу аппаратына қосылған ол өздігінен сөйлей алмайды. Дәрігерлер науқастың аяққа тұрып кететіне сенімді, бірақ ол үшін ұзақ емделуі керек. Айта кетейік, өмірден бас кешкен бойжеткен қаладағы қараусыз тұрған ғимараттардың бірінен өзін тастап жіберген. Құдай сақтағанда 5-ші қабаттан құлаған студент тірі қалды. Оның не үшін мұндай қадамға барғанын қазір полицейлер анықтап жатыр. Бойжеткеннің хат жазып қалдырғаны да айтылды. Онда ата-анасынан үміттеріңді ақтамағаным үшін кешірім сұраймын делінген екен.